Армысыздар, басты ақпарат арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра. Астана орталық пен солтүстік өңірлерді газдандыру мәселесі қашан шешіледі? Президенттің бес әлеметтік бастамасында көрсетілген халықты көгілдір отынмен қамтамасыз ету жайы қалай жүзеге асырылмақ? Мамандар осы бастамаға қатысты биыл маусым айына дейін қаржы тартамыз деп отыр. Ал шілдеде магистральды газ құбырының алғашқы торабын дәнекерлеудің салтанатты рәсімін өткізу жоспарланған. Қуандық Қансұлтанұлының күнделікті жұмысы осы, таңның атысы, күннің батысы пеш жағу. Өйтпеске амал жоқ, көмір жағып күлін шығаруға мәжбір. Күніне кем дегенде 7-8 шелек отын салып отыруға жеттейді ол. Астанада қыс белгілі өзі 6 ай емес, 7-8-ге созылады. Сентябрьдің ортасынан бастап от жағу керек болады. Содан май айының 10-ына дейін от жағу керек. Әйтпесе үй суытып кетеді. Арқаның суы белгілі. Соған көмір көп кетеді, көмірдің тоннасы 18-22 мыңға дейін алдық. Оның әкелген машинаның өзінің алатыны бар. Соның бәрін қосқанда 340 мыңдай шығып кетті. Қуандық Қансұлтанұлының күйін кешіп отырғандар жетерлік. Еліміздің әлі күнге дейін орталық және солтүстік өңірлері газбен қамтылмаған. Елбасы Қызылорда облысындағы Қараөзек жерінен Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана арқылы магистральды газ құбырын салуға пәрмен берді. Бұл 2 миллион 700 мың адамды газбен қамтамасыз етіп қана қоймай, арқаның экологиялық ахуалына жақсы әсер ететіні анық. Біз газды мынау азаматтарға беретін болсақ, онда көптеген ондаған мың адамды біз кәдімгі от жағу, үйді жылыту мәселелерінен босатамыз. Ол адамды босатқан кезде олар қайда барады? Олар кәдімгі жұмыс істеуге қабілетті адамдар ғой. Олар интеллектуалды бағыттарда жұмыс істейді. Олар тауар өндіру бағытында жұмыс істейді. Олардың потенциалын біз басқаша пайдалануға мүмкіндік туады. Статистикаға сүйенсек, көгілдір отынның келуі жылына шығарылатын қалдықтарды 35 мың тоннаға азайтуға мүмкіндік береді. Сондай-ақ магистральды газ құбыр желісі жолында инфрақұрылымды дамытуға табиғи газ пайдаланатын жаңа кәсіпорындар бой көтеретін болады. Асел Тумаш қызы, Наурыз Базаров, Хабар 24, Астана. Ұлттық банк ипотекалық қарыздарды қайта қаржыландыру бағдарламасына өзгеріс енгізді. Жаңа бағдарлама бойынша енді ақш долларымен ипотека рәсімдеген азаматтардың несиесі 2015 жылғы 18 тамыздағы теңге бағамы бойынша қайта рәсімделеді. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында ұлттық банкке ипотекалық қарыздар бойынша мәселені түпкілікті шешу жөнінде тапсырма берген болатын. Соның негізінде енді 2016 жылдың 1 қаңтарына дейін шетел валютасымен ипотекаға баспана алған жеке тұлғалардың қарыздары теңгеге ауыстырылып, 2015 жылдың 18 тамызындағы теңге бағамымен қайта қаржыландырылады. Бағдарламаға енгізілген толықтырулар 21 мыңнан аса азаматтың қарызын өтеуіне жеңілдік бермек. Условно, если заемщик брал кредит в долларах США, то... Мәселен, қарыз алушы ақш долларымен несие алса, оның қарызы 188 тенге 35 тиын бағамымен қайта қаржыландырылады. Қарыздар тенгемен қайтарылады. Демек, валюта бағамының құбылуы борышкердің төлем қабілетіне әсер етпейді. Айта кетек, ипотекалық несиелерді қайта қаржыландыру бағдарламасы 2015 жылы қолға алынған. Бұл бағдарлама аясында 2004-2009 жылдары ипотекалық қарыз алған 23 мыңнан астам азамат несиеге алған жалғыз баспаналарын сақтап, ай сайынғы төлемдерін жеңілдетуге мүмкіндік алды. Бірнеше жыл бұрын жұбайым екеуміз доллармен ипотекалық несие алған едік. Уақыт өте келе доллар бағамы күрт өсіп кетті. Жұбайым екеуміз бірдей жұмыс істесек те несиені төлеу қиындап кеткен еді. Ұлттық банктің ипотекалық несиелерді қайта қаржыландыру туралы бағдарламасы бізге үлкен жеңілдік. Жаңартылған бағдарламаға сәйкес валюталық ипотекалық несиені қайта қаржыландыру үшін азаматтар өзінің несие алған банкіне барып өтініш жазса жеткілікті. Ал ұлттық банк қазір 7-20-25 әрбір отбасы үшін баспана сатып алудың жаңа мүмкіндіктері бағдарламасын әзірлеп жатыр. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Биыл шілдеде Астанада ғаламдық жібек жолы форумы өткізіліп, ұлы жібек жолының бойында орналасқаны қала әкімдерінің басқосуы болады. Бұл жайында Бейжіңде G-Global халықаралық қаржылығының басшысы Серік Нөгербеков мәлімдеді. Бұл шара бір белдеу бір жол бастамасының 5 жылдығы мен Астананың 20 жылдығына орайластырылған. Өйткені Қытай төрағасы Си Цзиньпин стратегиялық бастаманы Астана университетінде жария еткен еді. Ал былтыр мамырда Бейжіңде өткен халықаралық әріптестік жөніндегі форумда президент Нұрсұлтан Назарбаев Жібек жолының халықаралық академиясын құру туралы ұсыныс білдірді.
Осы жобаларды жүзеге асыру үшін болашақта халықаралық қорды құру үшін. Себебі біз жалғыз өзіміздің күшімізбен бұл жобаны жүзеге асыра алмаймыз. Ол үшін осы Жібек жолы бойындағы мемлекеттердің басын қосу керек. Алла, енді Қытай сарапшылары бұл жоба туралы мен айтқаннан кейін көп сұрақ берді. Мен сұрақтарына жауап бердім. Жақан жаңалықтары. Италияның Ливорно қаласындағы портта жойқын жарылыс болды. Алдын ала дерек бойынша метил эфиріне толы цистерна жарылып, екі адам қаза тапты. Тағы біреу жарақат алған. Қазір оқиға орында өрт сөндірушілер мен дәрігерлер жұмыс істеп жатыр. Италияда Ирак пен Левант лаңкестік тобының жасақшысы тұтқындалды. Маракандық Эль-Махди Халили бірнеше жыл терроризмді насихаттап келген. Сондай-ақ лаңкестер қатарына адам тартқан. 23 жастағы жігіт интернетті арная құрылған платформаға лаңкестік топ жетекшілерінің үндеулерін жүктеген. Полицияның дерегі бойынша насихат желісін құруға тағы 13 адамның қатысы бар. Олардың пәтерлеріне тінту жүргізуге рұқсат берілді. Айта кету керек, бұған дейін 27 наурыз күні Фоджа қаласында полиция қызметкерлері Италияның азаматтығы бар мысырлықты тұтқындаған еді. Абдель Рахман содырлар қатарына балаларды тартып келген. Италия ішкі істер министрі Марко Минетти мұны Европада бұрын-соңды болмаған іс деп атаған. Министрдің айтуынша, елдегі лаңкестік қаупі жоғары деңгейде. Санкт-Петербург қаласында екі ғимарат өртенді. Әуелі шаһардағы Hyundai автокөлік орталығының қоймасы жанған. Дерек бойынша алапат өрт 500 шаршы метр жерді қамтыған. Оқиға орнына жеткен мамандар отты ауыздықтап үлгерді. Әзірге бұл апаттан қаза тапқандар мен зардап шеккендер туралы ақпарат жарияланған жоқ. Артынша тілсіз жау қаланың шетінде орналасқан 23 қабатты тұрғын үйді жалмаған. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша өрт электр қалқаны бекітілген бөлмеде шыққан. Мамандар 60 шақты адамды қауіпсіз жерге көшірді. Апаттан ешкім зардап шеккен жоқ. Қарағанды облысында жыл басынан бері 9 адам пеш түтініне уланып қайтыс болған. Бұл бұрнағы жылдармен салыстырғанда өте көп, дейді төтенше жағдай қызметінің мамандары. Өкінішке орай тұрғындар қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтай бермейді. Оның үстіне биыл көмір сапасы да нашар екен. Жанбайт көп бықсиды. Осының салдарынан жыл басында бір үйден 5 бірдей адам көз жұмған. Ал Дубровка ауылының тұрғыны 3 айда 3 рет уланып аман қалыпты. Сондықтан құтқарушылар әр үйге дабылды ескерту беретін құрылғы орнатуды ұсынып отыр. Осындай прибордар, енді мына газанализатор дейміз ғой, негізі мен өзім заказ беріп сатып алдым и бағасын өзім білмекші болғам, қанша екен. 2000 теңге осы бір прибор. Енді қазіргі қарасақ, мына Қарағандыда көп азаматтар бар, осындай прибордармен қолданып отыр, үйлеріне қойып қояды и мұржаның есігі дұрыс ашылмай, жабылмай қалса, түтін шығып жатса, ол сигнал береді. Шығыс Қазақстандағы таулы аймақтарда тасқын жүруі мүмкін. Бұл туралы еліміздің ішкі істер министрлігінің орынбасары Юрий Ильин мәлімдеді. Қауіпті аймақтарда тікұшақпен барлап шыққан вице-министр Зырян мен Қатонқарағай ауданында жағдай күрделі екенін жеткізді. Мұнда қазір қосымша күш берілген. Құтқарушылар адам шығынының алдын алуға мүдделі. Жалпы облыс апатты құтқару шараларына қажет құралдармен 55%-ға жабдықталған. Қажет құралдарды алу үшін республика және облыс қазынасынан қосымша қаржы қарастырылып жатыр. Там снегозапасов довольно-таки еще большое количество, пусть не в меньшем объеме. Зырян ауданында қар көлемі өткен жылға қарағанда аз. Десе де біз жағдайды бақылап отырмыз. Ал Шеменайқадағы ахуал тұрақталып келеді. Глубокоядағы 2-3 күндік жұмыс қалды. Жауын жаумаса мұндағы жағдай түзеледі. Ал Аягөз ауданында су тасқынынан зардап шеккен әлеуметтік нысандар күрделі жөндеуден өткізіледі. Кіші Аягөз өзені бойындағы 4 көпір, 6 көше және Момышұлы көшесі бойындағы арықтар жаңғыртылады. Қазір жобалық сметалық құжаттар дайындалып жатыр. Бұнымен қоса өзеннің арнасы да ретке келтіріліп, жағалауды бекіту жұмыстары жүргізілмек. Бүгінгі күнде техникалық сараптама 4 мосқа дайындалды. 6 көшеге. Алты көшені айтып кететін болсақ, Амангелді көшесі, Шәкенов көшесі, Желтоқсан көшесі, Барақ Батыр көшесі және де оның үстінде мына Мосқа келетін жолдар орташа жұмыстар жөндеумен өткізіледі. Республикалық бюджетке біз ұсыныс беріп отырмыз.
Елімізде алғашқы роботтандырылған операция жасалды. Италианды клиникаларда 8 жыл бойы пысықталған жүйені енді отанда хирургтар пайдаланады. Өскеменде ашылған роботтандырылған хирургия орталығы Астана, Алматы, Семейлік медицина мекемелерімен тығыз байланыс орнатпақ. Бұл арқылы емдеудің инновациялық технологияларын жүйелендіру көзделген. Күрделі эндоскопиялық операцияларды дәл осындай құрылғылардың көмегімен жүргізу аса тиімді. Мамандар пікір осы. Емдеудің инновациялық тәсілдерін қолдану бойынша Шығыс Қазақстан облысы көш басында тұр. Миландық хирург Стефано Джидаро Қазақстанға келіп, отандық дәрігерлермен бірге еліміздегі алғашқы роботтандырылған операцияны жасады. Өскемендегі бірегей орталықта жоғары технологияны тиімді пайдалануға барлық жағдай жасалған. Шетелдік мейманды қазақстандық мамандардың біліктілігі де тәнтетті. Мұндай сәтте ассистенттердің дайындығы жоғары болғаны маңызды. Операцияға қатысқан барлық мамандардың қырағылығы сүйсінтті. Мен роботты қашықтан басқарып отырғандықтан білікті көмекшілердің үлесі ұшан теңіз болды. 8 жылдық тәжірибесі бар Стефано Джидаро соңғы 2 жылда Азия мен Еуропаның дәрігерлерін инновациялық хирургия әдісіне үйретіп жүр. Қазақстандық мамандар да жаңашылдықтан кенде қалмады. 4 дәрігер Миланда 2 апталық курстан өтіп келген. Тағы 4-еуі сапарға дайын. Біз барған клиниканың өзінде бір жылдан бері 150 ота жасалған бастаған кезде. Олар қиын болып есептеледі, уақытысы ұзақ, бірақ та кейін уже шамалы не оталардың саны көбейгеннен кейін уақытысы да қиыншылығы да азаят, рутинный операция болып саналады. Роботтандырылған хирургия орталығын жабдықтауға қазынадан 1 миллиард теңгеден аса қаражат жұмсалған. Итальяндық соңғы үлгідегі жабдықтар науқастың тез сауығып кетуіне жағдай туғызды. Рутинная операция, которую проходят многие наши жители. Лапароскопиялық әдіспен жасалатын қалыпты операциядан робот жүйемен жасалған операцияның тиімділігі жоғары. Міне, азық-түлік жасау арқылы ем-дом сапасын жоғарылату мүмкіндігіне ие болдық. Шығыс Қазақстандағы емдеу мекемелеріне 24 миллиард теңгеге заманауи жабдықтар алу көзделіп отыр. Ал медициналық құрылғыларға IT-медиктер қызмет көрсететін болады. Мерей Мұратханқызы, Дмитрий Пыхтин, Өскеменнен, хабар 24. Биыл Елордада ұн мен нан өнімдерін және күріш өндіретін бірнеше жаңа кәсіпорын мен қосбірде ірі сауда орталығы ашылады. Бұл туралы бүгін Астана қаласы әкімінің орынбасары Малика Бектұрова мәлім етті. Сауда орындарының бірі жаңа Magnum Cash & Carry жүйесі, ал екіншісі Сарыарқа ауданында 3,5 гектар аумаққа салынады. Нәтижесінде Елорда маңында және азық-түлік белдеуінде орналасқан кәсіпорындарға өнімдерін молынан өткізуге мүмкіндік туады. 20 жылдың ішінде Астана тұрғындарының саны 3,5 есеге өскен. Ақмола облысы, Қарағанды облысы мен Астана қаласы мен оны шектемеу керек. Неге десеңіз, шығыс облыстары бал, картоп, балықпен толық қамтамасыз ете алады бүкіл Қазақстанды да. Батыс Қазақстан қой еті, сиыр еті, жылқы еті толық мүмкіндік бар. Бірақ енді олардың осы Астанаға жеткізуі кішкене қиын болып тұр. Неге? Оған жағдай жасау керек, оған енді сүрлерден жабыр орын беру керек. Біздің жағымыздан біз барлық облыспен осындай келісім шартқа отырдық. Біздің арамызда осы республикамыздың барлық өңірлерімен осындай меморандума қол қойылған. Сондықтан да бізге тек Қарағанды облысы мен Ақмола облысы ғана емес, осы азық-түлік белдеуінде бізде Павлодар да бар, қалған да осы Шығыс Қазақстан облыстары да оңтүстіктен келетін тауарлар барлығы бар. Жаңағы басқа облыстар қатыспайды деген келіспейсіз бе? Жоқ, барлығы қатысады. Қазақстанның өндеу өнеркәсібіне салынған инвестиция көлемі екі есе өсті. Бұл үдемелі индустриалды инновациялық бағдарламаның арқасында қол жеткізілген жетістік. Бұл туралы Жас Отан Жастар қанатының 4-ші съезінде Қазақ Инвест ұлттық компаниясы басшысының орынбасары Рустем Исатаев мәлімдеді. Оның айтуынша, ел экономикасына тартылған қаражаттың 70% тау-кен секторына бағытталған. Жалпы 2005-10 жылдар аралығында шетелден 6 миллиард доллар тартылса, индустрияландырудың алғашқы 7 жыл ішінде Қазақстанға 25 миллиард ақш доллары салынды.
Сейчас в обрабатывающий сектор. Бүгінде елге тартылатын инвестицияның 15% өңдеу саласына бағытталады. Бұрын бұл көрсеткіш 7%-тің шамасында еді. Қазір инвесторларға барынша жағдай жасап, қолдау көрсетіп келеміз. Әр апта сайын премьер-министрдің қатысуымен отырыстар өтіп, онда инвесторларға жер бөлу, олардың визасын рәсімдеу және тағы да басқа мәселелер шешімін табады. Елімізде мемлекеттік қызмет көрсету жеңілдетілет. Әсіресе мүгедектер, зейнеткерлер және көппалалы аналарға енді бір жапырақ қағаз үшін мекемеден мекемеге жүгірудің қажеті жоқ. Яғни оларға қажетті құжат айналымын автоматтандыру қолға алынып жатыр. Бұл жөнінде азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының басқарма төрағасы Абылайхан Оспанов мәлімдеді. Аталған мәселелер ақпаратты коммуникациялық және мемлекеттік қызметтерді көрсету салаларын дамыту мәселелері бойынша қоғамдық кеңесте көтерілген еді. Кеңес мүшелері мемлекеттік қызмет көрсету саласындағы жаңашылдықтарды талқылап, олармен халықты ақпараттандыру және қолжетімділігін арттыра түсу тетіктерін қарастырды. Абылайхан Оспанов сондай-ақ алтын алқа және күміс алқа бойынша жәрдемақы тағайындауда айтарлықтай оңтайландыруға басымдық берілетінін жеткізді. Аталған адамдар жәрдемақыны алу үшін қазір мемлекеттік корпорацияға баруы қажет. Біз президент әкімшілік арқылы ақпарат алып, соның негізінде төлемдерді автоматты түрде тапсыруды жоспарлап отырмыз. Осылайша экономикалық тиімділіктің болжамды көрсеткішін есептеп шығардық. Біз құжаттардың қағаз түріндегі айналымын алып тастауды көздеп отырмыз. Этномәдени бірлестіктер аккредиттелуі мүмкін. Бұл туралы Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының сектор меңгерушісі Азат Жолдыбаев ғылыми сарапшылық кеңесінің отырысында мәлімдеді. Оның айтуынша, заңға енгізілген өзгертулер сенатта қабылданып, елбасымен мақұлданса, ассамблеясында жұмыс істейтін барлық этномәдени бірлестіктер тіркеуден өтеді. Әзірге заң жобасын мәжіліс депутаттары талқылап, бірінші оқылымда қабылдады. Қазақстандағы барлық ұлт өкілінің мәдениеті мен тілі және де дәстүрінің жандануына қажетті жағдай жасалып отыр. Этномәдени бірлестіктің саны жыл сайын артып 800-ге жетті. Оның ішінде 28-і республикалық. Хабар агенттігінің тағы бір жобасы көпшілікке жол тартты. Агенттік құрамына кіретін еларна қысқа метражды көркем фильмдердің байқауын жариялап отыр. Бүгін телеарна басшылығы Темірбек Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясында болып, өнер бәйгісінің шарттарымен таныстырды. Ел арна Қазақстандағы алғашқы және жалғыз кино арна. Байқаудың мақсаты қазақстандық режиссерлер, сценаристер мен продюсерлердің жұмыстарын қалың көпшілікке насихаттау, дебюттік жұмыстарға қолдау көрсету, көрермендерді шағын кино жанрымен таныстыру. Қысқа метрлік фильммен негізінде бүкіл белгілі режиссерлер айналысқан. Бұл конкурс студенттерге бір талпыныс береді. Егер де осы қысқа форматты фильмге өздерін көрсете алса, ары қарай оларға жол ашылады деп ойлаймын. Байқаудың тақырыбына елордамыз Астана қаласының 20 жылдығы арқау болып отыр. Қысқа метражды фильмдер 31 мамырға дейін қабылданады. Ең үздік үш жұмыс 2018 жылдың ішінде ел арнада көрсетіледі. Астана әрқайсымыздың жүрегімізде, сондықтан бұл жүректен шығатын қысқа метражды фильм болатынына сенімдімін, сондықтан қатысамыз. Биыл ел арнаның ашылғанына бір жыл толды. Осы уақытта әр алуан жанрдағы отандық киноның насихаттаушысына айналды. Тағы бір жағымды жаңалық. Алдағы уақытта ел арна кабельдік телевизия операторларының желісіне қосылып, аудиториясы кеңейетін болады. Біздің қатарымыз сиреп қалды. Бір топ қазір. Бір топ емес, бірнеше лек болып, қазір жастар құйылып жатыр. Біздің ұлттық мына қорымызға, кино қорымызға, солардың шығармасын насихаттайтын ең негізгі құрал біздің ел арна канал. Ел арна мұнымен қатар Астананың 20 жылдығына орай жас ақындардың байқауын да ұйымдастырып отыр. Жеңіске жеткен үш ақынның өлеңдерінің негізінде шағын поэтикалық фильм түсіріліп, осы арна экранынан көрсетіледі. Екі байқаудың да шарттарымен 3w.elarna.kz сайтынан танысуға болады. Ұлан Нарынбек, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.